Номері 4-ші дәріс. Тақырыбы жүйелік тақша интерфейс. Жоспары 1-ші аналық тақша және оның негізгі компоненттері. 2-ші есептеу техникасындағы интерфейс. Жүйелік тақша. Ағылшын тілінен алынған motherboard аналық тақша немесе mainboard басты тақша. Күрделі көп текшелі тақша, оған дербес компьютердің негізгі компоненттері, орталық процессор, оперативті жады мен оперативті сақтау құрылғысының контроллері, тұрақты сақтау құрылғысының енгізу шығарудың базалық интерфейсінің контроллерлері орналасады. Негізгі қызметі жиынтықтаушы құрылғылар арасында деректер мен басқарушы сигналдарды табыстау болады. Аналық тақтаға қойылған негізгі компоненттер. Орталық процессор. Жүйелік логиканың жиыны чипсет. Орталық процессорды оперативті сақтау құрылғысына және перифериялық құрылғылардың контроллерлеріне қосуды қамтамасыз ететін микросұлбалар жиыны. Солтүстік және оңтүстік деп аталатын екі өте үлкен интегралдық сұлба қорында құрылады. Солтүстік көпір, процессор, жад және видео адаптерлермен жұмыс істеуіне жауап береді. Компьютерлік технологияның дамуына байланысты кибер өндірушілер солтүстік көпірді сәулет құрамынан алып тастауда. Мысалы, Intel аналық тақшасы Intel Nehalem бастап алып тастады. Қызметінің бір бөлігін процессорге жүктеді. Оңтүстік көпір. Бұл орталық процессор мен қатты дискі PCI Express картасы, IDE, SATA, USB және тағы басқа интерфейстері арасындағы байланысты қамтамасыз ететін микросхема. Оңтүстік көпірдің солтүстік көпірден айырмашылығы ол процессорға тікелей қосылмаған. 3-ші оперативті жады, 4-ші бейне карта, бейне камера, бейне магнитофон немесе кез келген басқа композит сигнал көзінен алынатын бейне мәліметтерді өңдеп, дисплей экранына шығаруға мүмкіндік беретін компьютерлік графикамен және бейне мәліметтермен жұмыс істеуге арналған құрылғы. 5-ші Sound Blaster, дыбыстық карта. Дыбыстық сигналды файлға жазуға, кейін оны қайта ойнатуға мүмкіндік беретін электрондық құрылғы. Creative Labs фирмасы 1989 жылы шығарған, кейіннен компьютерлердің дыбыстық тақшаларының стандартына айналған. Көптеген мультимедиалық программалар компьютерде осындай дыбыс тақшаларының болуын талап етеді. 6-ші желілік карта. Компьютерді желіге қосатын құрылғы. Бұл құрылғы сондай-ақ желілік тақта немесе желілік тілдесу тақтасы NIC деп те аталады. Компьютерге орнатылған желілік тақта желіге қосылым орнатуға мүмкіндік береді. Басқа желілік тақталардың көмегімен басқа компьютерлермен арада бөлек тұрақты жұмыс істейтін қосылым қамтамасыз етіледі. Желілік тақталардың көпшілігі желінің белгілі бір тұрпатына арналған, бірақ олардың кейбіреулері бірнеше желіге қызмет көрсете алады. Желінің ең кең тараған тұрпаты Ethernet. Бұл компьютерлердің өзара әрекеттесуінің желілік стандарты. Онда коаксиалды сым немесе өрілген қос сым пайдаланылады. Ноутбуктердің аналық платалары. Жұмыс үстеліндегі компьютерлердің аналық платаларынан айтарлықты ерекшеленеді. Компьютердің өлшемдерін азайту үшін көптеген жеке перифериялық тақталар, мысалы бейнетақша кіріктірілген. Схемотехниканың түпнұсқасы тақтасына біріктірілген. Бұл ықшам өлшемдерді және ноутбуктың төмен қуат тұтынуын қамтамасыз етеді. Бірақ сенімділіктің төмендеуіне, жылу әкету проблемаларына, аналық тақшалардың құнының едәуір өсуіне,
сондай-ақ өзара алмастырушылықтың болмауына әкеледі. Форум фактор бойынша жүйелік тақшалардың классификациясы. Жүйелік тақшаның негізгі сипаттамасы форум фактор. Оны корпусқа бекіту орнын, қоректену блогын қосатын разъемдар түрлерін, енгізу шығару порттарын, шиналар интерфейсінің онда орналасуын, дербес компьютер үшін жүйелік тақшаның өлшемін анықтайтын стандарт. Форм фактор кез келген басқа стандарттар сияқты ұсынымдық сипатты ұстанады. Форм фактордың сипаттамасы міндетті және қосымша компоненттерді анықтайды. Алайда өндірушілердің басым көпшілігі сипаттаманы сақтауды жөн көреді. Өйткені қолданыстағы стандарттарға сәйкестік бағасы басқа өндірушілердің аналық тақтасы мен стандартталған жабдықтарының периферия кеңейту карталары үйлесімділігі болып табылады. Бұл меншік құнын төмендету үшін маңызды. Форм фактор түрлері. Ескірілген форматтар BB-AT, Mini-ATX, толық өлшемді тақша ATX, LPX, VBTX, микро BTX және Pico BTX. Қазіргі және жаппай қолданылатын форматтар ATX, Micro ATX, Mini ITX. Енгізіліп жатқан форматтар Nano ITX, Pico ITX, Flex ATX, NLX, WTX, CE. Қазіргі кезде қолданылатын жүйелік тақшаларды Asus, Gigabyte, Intel, BioStar фирмалары шығарады. Белгілі әлемдік стандарты бар жүйелік тақшаның форм факторлары WTX өлшемі мына жерде көрсетілген жұмыс станциялары мен серверлер үшін қолданылады. ATX өлшемі мына жерде көрсетілген қарапайым корпустар үшін. Micro ATX шағын корпустар үшін және Mini ITX өте шағын корпустар үшін қолданылады. Есептеу техникасындағы интерфейс. Интерфейс барлық қазіргі ақпараттық жүйелердің өзара әрекеттесуінің негізі болады. Егер қандайда бір объектінің интерфейсі өзгермесе, онда басқа объектілермен өзара әрекеттесу стандарына қарамай, объектінің өзін жаңартуға мүмкіндік жасайды. Есептеу жүйесінде өзара әрекеттесу пайдаланушылар, бағдарламалар және аппараттар деңгейінде жүзеге асуы мүмкін. Сәйкесінше интерфейстер мынандай болуы мүмкін. Бірінші, физикалық құрылғылардың өзара әрекеттесу тәсілі темір интерфейсі. Мұнда компьютерлік порт туралы сөз болады. Желілік интерфейс, желілік шлюз, локалды желіні одан да ірі, мысалы интернетпен қосатын құрылғы, шина компьютер. Екінші, виртуалды құрылғылардың өзара әрекеттесу тәсілі, бағдарламалық интерфейс. Бұған кіретіндер функция интерфейсі, қосымшаларды бағдарламалау интерфейсі, қашықтықтағы процедуралы шақыру, ком интерфейс, интерфейс. Объектілі бағдарланған бағдарламалар. Үшінші, адам машина өзара әрекеттесу тәсілі пайдаланушы интерфейсі. Пайдаланушы әртүрлі бағдарламалар және құрылғылар мен төмендегі интерфейс жиынтығымен өзара әрекеттеседі. Командалық жол интерфейсі, компьютерге нұсқау, клавиатурадан мәтіндік жолдарды, командаларды енгізу жолымен беріледі. Пайдаланушының графиктік интерфейсі. Бағдарламалық функция экранның графикалық элементтері арқылы беріледі. Сұхбаттық интерфейс, мысалы іздеу. Табиғи тілдік интерфейс. Пайдаланушы бағдарламамен өз тілінде сөйлеседі. Тактильдік интерфейс. Джойстик, руль және тағы сол сияқтылар.
Нейрокомпьютерлік интерфейс арнайы салынған электродтардың көмегімен нейрондар мен электрондық құрылғылардың арасындағы алмасуға жауап береді. Қорытындылай келе, бұл дәрісте жүйелік тақшаның түрлері және оларда орналасқан компоненттер туралы айтылды. Сондай-ақ, қолданылатын интерфейстер туралы, және олардың түрлері туралы баяндалды. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.